бір үш төрт бес. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз үй шаман есен ба? Бүгін менде кезекті тікелей эфир. 13 тамыз 2019 жыл. Сіздермен Алмас Ақын, ұстаз психолог, қажыр экономист. Бүгінгі тақырып іші түтіннің сырты бүтін болмас. Іші түтіннің сырты бүтін болмас. Қазір бір 10 минутның көлемінде сіздерге сабақ өтемін. Ағырай 30 минутның көлемінде сіздердің сұрақтарыңызға, негізгі маңызды сұрақтарыңызға жауап беріп өтемін. Менің дауысымды бір мен оның арасында бағалап жіберіңіздер. Алейкум ассалам. Қайырлы күн. Бәрекелді. Дереу-дереу өздеріңіздің достарыңызбен бөлісіңіздер. Бұны YouTube-тан көретін болсаңыздар да бөлісіңіздер. Аудиосын тыңдасаңыздар да бөлісіп отырыңыздар. Бұл тегін контент, сіздерге тегін беріп жатырмын. Көбірек адамдар білсін, көрсін. Бүгінгі негізгі айдар, жалпы тақырыптар менде әртүрлі айдарға бөлінеді. Отбасы және қарым-қатынас айдарының ішіндегі ер мен әйел психологиясы жайлы айтамын бүгін. Ер мен әйел психологиясы жайлы. Бұл ер адам үшін де, әйел адам үшін де өте маңызды. Бірақ мен 10 минуттың ішіне екеуінде кіргізбеймін. Мен бүгін 10 минуттың ішіне тек қана әйел психологиясы жайлы айтамын. Яғни қандай базалық қажеттіліктерді бергенде ғана әйел адам іштей бүтін болады. Өйткені әйел адам болсын, ер адам болсын, іштей бүтін болмаса, олардың сырты ешқашан бүтін болмайды. Сондықтан да көп адамдардың қателігі осында, сыртын ғана бүтін дейді де, ал ішін бүтін демейді. Іші сол бұрынғыдай түтін болып қала береді. Ондай бақытта, ондай байлықта, ондай жақсылықта, ризашылықта ұзаққа бармайды, яғни уақытша ғана болады. Сондықтан да бізде әрдайым тұрақты түрде бақытты бай болуымыз үшін, риза болуымыз үшін, қуанышты болуымыз үшін осы бүгінгі лайфхакты әйелдер міндетті түрде өздеріне жазып алған дұрыс. Сонымен қатар ер адамдарға да бұл керек. Неге? Өйткені өзінің әйелінің қандай қажеттіліктерін біліп алады да, сол қажеттіліктерін беріп отырса әйеліне, әйелі оған риза болатын болады иншалла. А келесі сабақта құдай қаласа мен керісінше ер адамдардың негізгі базалық қажеттіліктері жайлы айтамын. Базалық қажеттіліктері түсінікті ғой, жақсы. Олай болса сабағымызды бастайық. Кеттік. Не үшін бұл тақырыпты қозғап жатырмын? Себебі 2008-ден бері мен халықпен жұмыс жасағандықтан өте көп адамдарда проблема сыртта деп ойлайды да, бірақ шындығында проблема ішкі жан дүниесінде. Мейлі ауру болсын, мейлі қаржылық проблема болсын, мейлі отбасылық проблема болсын, айырмашылық жоқ. Барлық проблеманың түпкі себебін ақтаратын болсаңыз, өзінің ішкі жан дүниесінен болып шығады. Мүмкін өзімен қарым қатынас дұрыс емес, мүмкін әкесімен, мүмкін анасымен, мүмкін әйелімен, мүмкін еркекпен, мүмкін тағы басқа. Әйтеуір түпкі себебі ішкі жан дүние болып шығады. Ең алдымен достар, естеріңізде болсын, осыны жақсылап ұғып алыңыздар, жазып алыңыздар. Айтпақшы, блокнот және ручка дайындап отырсыздар ғой, соған жазып алыңыздар міндетті түрде. Адамның ішкі жан дүниесінде гармония болмайынша, иә, сыртқы әлемінде гармония ешқашан болмайды. Адамның тыл дейді ғой, тыл кәдімгі соғыс стратегиясында да дәл сондай. Егер тылда дұрыс шешілмесе, фронтта әскерлер дұрыс соғыса алмайды. Сондықтан құрметті әйелдер қауымы, сіздердің ішкі жан дүниелеріңіз бүтін болу үшін мына үш түрлі нәрсені, базалық қажеттілікті қанағаттандыру керек. Бұл жерде көбінесе сіздер сырттан күтесіздер. Күйеуіңізден күтесіз, әкеңізден күтесіз, немесе ағаңыздан күтесіз, көршіңізден күтесіз, әйтеуір біреуден күтесіз. Көп әйелдердің қателігі осында, біреуден күтеді. Күтпеңіз. Өйткені күткен сайын сіздің көңіл қалу деңгейіңіз жоғарылай береді. Түсініңіз ба? Олай болса, кеттік. Әйелдің іші бүтін болу үшін бірінші шарты бұл жақындықты сезіну. Кез келген әйел үшін бұл өте маңызды нәрсе және ең қажетті нәрсе.
ер адамға бұл қатты бір қажет емес. Әйел адамға өте қажет нәрсе. Қазір бірінші бұл сөздерінде егер әйел адам тыңдап атқан болса, онда сіз осыны өзіңізге өзіңіз қолдануыңыз керек. Ал егер бұл сөздерінде ер адам қолданып жатса, ендіше осыны лайфхак ретінде қабылдап өзіңіздің әйеліңізге білдіртсеңіз болады. Түсінді ма? Яғни екі жаққа да пайдасы бар бүгінгі сабақтың. Сол себепті құрметті әйелдер, өздеріңіздің күйеулеріңізге осы видеоны жіберіңіздер. Бірақ өзіңіз емес, біреу арқылы жіберіңіз. Сіз жіберетін болсаңыз, күйеуіңіз қарамайды. Ал егер біреу арқылы жіберсеңіз, қарайды. Ал ер адам үшін де әйелінің бақытты болғаны өте маңызды. Өйткені әйелі қуанып жүрсе, жарқырап жүрсе, ер адам одан сайын құлпырады түседі. Сонымен әйел адамның ең бірінші базалық қажеттілігі бұл жақындықты сезіну. Яғни қолдауды сезіну керек. Қолдауды сезіну. Мысалы, сіз көбінесе сырттан күтесіз. Мені кім қолдаса екен, кім менің тамағымды тәтті деп айтса екен, кім менің мына әдемілігімді әдемі деп айтса екен, кім менің мынауымды бағаласа екен деп ше. Шындығында ешкім сізді бағаламайды да, ешкім сізге ондай бір қажеттілігін білдірмейді де. Егер сіз өзіңізге бірінші орында өзіңізге соны білдіре алмасаңыз. Құрметті ханшайымдар, бикештер, бүгіннен бастап сіз ең алдымен өзіңізбен қарым-қатынасты түзеңіз. Өзіңізбен жақындықты сезініңіз. Әйел ретінде. Түсіндіре алдым ба? Әйел ретінде өзіңізді жақын тартуыңыз керек та. Ол үшін қарапайым эксперимент. Дәл қазір немесе осы сабақтан кейін айнаға барыңызда қараңыз. Айнаға қараңыз. Өзіңізді 100% қабылдайсыз ба, қабылдамайсыз ба? Өзіңізбен жақындықты сезінесіз ба, сезінбейсіз бе? Іштей байланыс бар ма, жоқ па? Іштегі менмен байланыс бар ма, жоқ па? Егер біліңіз, сіз айнаға қараған кезде өзіңізді қабылдамай тұрсаңыз, түріңізді, қолыңызды, майыңызды, тағы басқа, онда сіз өзіңізбен жақын емессіз. Онда сіз өзіңізді толығымен сезе алмайсыз, өзіңізді жақсы көре алмайсыз, өзіңізді толығымен қабылдай алмайсыз деген сөз. Ол кезде қоршаған ортада дәл сондай қарым-қатынаста болады сізге. Сондықтан қайсы бір әйел өзімен қандай қарым-қатынаста, дәл сондай қарым-қатынаста қоршаған ортасы сондай болады оған деген, әйелге деген. Сондықтан сіз алдымен өз-өзіңізбен жақындықты сезінуіңіз керек. Шынымен де бұл өте маңызды. Өзіңізбен жақындықты сезінгенде ғана сіздің күйеуіңіз де, бала-шағаңыз да, қайын-енеңіз, қайын-атаңыз немесе та-та-та-та басқаның барлығы сізге жақындай түседі. Жақындай түседі. Жасап көріңіз. Ал егер жасай алмасаңыз, түсінбесеңіз, қазір мен айтып жатқан сөздерімді түсінбесеңіз, онда 90 күндік онлайн курсыма қатысыңыз. Сол жерде біз бірінші айда үйретеміз. Ер болыңыз, әйел болыңыз, өзіңізбен байланысты орнатуды, айна жаттығу арқылы, өзіңізді жақсы көру арқылы өзіңді бағалауды үйретеміз. Яғни самооценканы көтеру. Мен мына жерге тақырыпты жазып өтейін. Өйткені көп адамдар енді қосылып жатыр. Іші түтіннің сырты бүтін емес. Бүгінгі тақырып. Тақырып қалай ұнады ма? Тақырып түсінікті ма негізі? Осындай тақырыптарды ойлап тапқан өзім жақсы көремін негізі. Бүгінгі тақырыпты мен өзімнің әйеліммен ақылдасып отырып жасап отырмын. Өйткені естеріңізде болсын, ерлі-зайыптылар үшін тағы бір лайфхак айтайын. Бір ортақ бір хоббиларыңыз болсын. Мысалы, менің ата-анамда ортақ хобби вальс болған. Кез келген тойға барады да вальс билейді. Ал бізде қазір өзімнің жұбайыммен ортақ хоббиім, ортақ тақырыптар ойлап табу осындай. Тікелей эфирге бір тақырыптар ойлап табу. Сондықтан араларыңызда бір ортақ хобби болсын. Міне жазып қойдым тақырыпты. Естеріңізде болсын, бұл YouTube сақталады. Өтірік соғам. Эфир сақталады. 24 сағатқа, одан кейін YouTube-қа салып қоямын. Одан кейін Telegram каналыма аудиосын жіберіп қоямын. Құлақ тақышпен тыңдай аласыздар. Бірінші
Яғни әйелдердің базалық қажеттілігі, бірінші қажеттілігі, бұл мен өзім ойлап тапқан жоқпын, бұл әлемдік психологтардың зерттеуі бойынша. Жақындықты сезіну, ең алдымен өз-өзімен, содан кейін қоршаған ортамен, күйеуімен, туысқандарымен, та-та-та басқан. Көптеген әйелдердің қателігі сол жақындықты сезіну үшін өзінің тарапынан бір нәрселерді бере бастайды. Яғни сол жақындықты өзі бейсана түрінде сезіну мақсатында артық қамқор бола бастайды, біреулердің жауапкершілігін арта бастайды, а түбінде лақтырып кетеді, сосын көңілі қалып қалады. Бұндай қателікті жібермеңіздер. Көп әйелдер осындай қателікті жібереді, тек қана қазақ емес, жалпы әйелдер қауымы, байқағаным. Мұндай қателікті жібермейміз. Жібермеу үшін ең алдымен өзіңізбен жақындықты сезінуіңіз шарт. Окей? Жақсы. Келесі екінші әйел үшін базалық қажеттілік. Енді бірге айтатын болсам, күйеу, құрметті ер азаматтар, әйеліңіз болса, біліңіз, әйеліңіз сіздің жақындығыңызды сезінгенді түйсік деңгейінде қалайды. Сондықтан күніне бір рет, кем дегенде бір рет айтып қойыңыз. Қандай әдемісің? Сені таңдап үйленгенім үшін мен өкінбеймін және Аллаға рахмет айтамын. Деп айтып қойыңыз. Сенің жаңағыдай әлсірсе жатар алдында айтсаңыз күшті болады. Осындай сөздерді. Яғни әйелге деген сіздің жақын екеніңізді сезіндірсеңіз, жай ғана қарапайым сөздермен, алты жасар бала түсінетіндей қылып айтсаңыз, болды, күрделі қылып айтудың керек емес. Келесі екінші әйелдің базалық қажеттілігі бұл ризашылық. Яғни ризашылықты сезіну. Ең алдымен әйел өз-өзін риза болу керек. Өз-өзіне риза бола алмаған әйелді, мысалы, өз-өзіне риза бола алмаған әйелді ешбір еркек, тіпті мен де, ешбір еркек оны риза қыламайды. 100% риза қыламайды. Бір 3-4 сағатқа, 1 сағатқа, немесе бір күнге риза болып жүру мүмкін. Бірақ қайтадан жаңағыдай бұрынғы баяғы жартасқа түсе бастайды. Сондықтан бұл жерде ең алдымен әйелдер, құрметті әйелдер, сіздер өздеріңізге риза болыңыздар. Қалай сізді жаратты, солай риза болыңыз. Қалай ортаға шығып сөйледіңіз, риза болыңыз. Қалай тамақ жасадыңыз, ең бірінші өзіңіз риза болыңыз. Сырттан күтпеңіз, кім маған ризашылығын білдіреді екен, айтады екен деп. Керек емес. Яғни бұл жерде фокусты нәтижеге қоймау керек. Әйелдер, фокусты процеске қойыңыз. Яғни осы процестен ләззат алыңыз. Қазір мысалы сабақ көріп тұрсыз, немесе тыңдап тұрсыз. Осы сабақтан ләззат алыңыз. Осы жерде, дәл осы сәттен міне рахаттанып тыңдаңыз, рахаттанып жасаңыз, рахаттанып сөйлеңіз, рахаттанып жылаңыз, рахаттанып көріңіз. Тіпті рахаттанып жыныстық қарым-қатынас жасаңыз. Процесте өмір сүріп, сол процеске риза болыңыз. Не болса да, қандай жағдай болса да, окей? Әрдайым өзіңізге ризашылық білдіріп отырмыз. Мен саған ризамын. Алмас, мен саған ризамын. Мен өзімнің тарапымнан айтатын болсам, мен әрдайым өзіме айтамын, тек қана әйелдер емес, бірақ әйелдер үшін бұл өте маңызды. Екі есе риза болу керек та әйел өз-өзіне. Алмас, мен саған ризамын. Ризамын. Бүгін мен тікелей эфир өткізіп жатсың, қаншама халыққа көмектесіп жатсың. Ризамын саған, ризамын. Жарайсың. Алтын уақытыңды бөліп, тегін беріп жатсың, ризамын саған. Мен дәл осындай ұсақ түйекке өзің үшін ризашылығыңызды білдіріңіз. Бұл өте маңызды. Сондықтан жазып алыңыз, күніне кемінде өзіңізге 5 ризашылықты айтуыңыз керек. Ұсақ түйек болсын, үлкен болсын, кіші болсын, маңызды емес. Күйеуіңізге шай бердіңіз ба? Сол үшін өзіңізге ризашылық біліңіз. Міне, күйеуіңе сен атыңыз мысалы кім деп қояйық?
Айжан деп қояйықшы, өзім жұбайымды. Ол айтады, Айжан, сен таңертең күйеуіңе шай бердің, сол үшін ризамын. Өз өзіне сөйтіп айтады. Сен жаңағы ұлыңды тостың барып, сол үшін ризамын. Та қандай. Сонда далаға шығып жүгіріп келдің, сол үшін ризамын. Ризамын. Ішіңдегі қайғыңмен бөлістің, сол үшін ризамын. Ризамын. Өйткені қайғымен де бөлісу керек. Қуанышпен де бөлісу керек дұрыс. Міне, мысал ретінде осылай түсіндіріп отырмын сіздерге. Осында тайға таңба басқандай күніне 5 ризашылық өзіңізге білдіріңіз, иә? 3 айдың ішінде сізде кәдімгідей үлкен өзгеріс болады. Үлкен өзгеріс болады. Күйеуіңіздің, ата-анаңыздың, қайната қайнеңіздің сізге деген қарым-қатынастар өзгереді. Кәдімгідей өзгереді. Десап көріңіз. Ал енді ер кісілер үшін лайфхак, жай ғана әйеліңізге риза болыңыз. Айтып отырыңыз. Айтып отырыңыз. Өзіңе ризамын, пісірген тамағыңа ризамын, қандай дәмді немесе тәтті деген секілді, бар болғаның үшін ризамын немесе, яғни әйелінің жасаған ісін емес, көбірек өзіне риза болыңыз. Өзіне риза болыңыз да? Өзіне риза болу керек. Бұл жерде осы. Екінші базалық қажеттілігі осы, әйелдің базалық қажеттілігі осында. Ер адамдыкі мүлдем басқаша. Ер адамдыкі мүлдем басқаша. Оны келесі сабақта айтамын. Кез келген ер адам өзінің әйеліне күнде-күнде ризашылық айтып отырса, иә, онда әйелі оған ашыла береді. Осын ұғып алыңыздар, құрметті ер адамдар. Құрметті елдің тұтқасын ұстаушы азаматтар. Түсіндіре алдым ба жалпы? Түсінікті болып жатыр ма сіздерге? Түсінікті болса, плюс қойыңыздар. Бірден миллионға дейін бағалаңыздар. Сосын міндетті түрде бөлісіп отырыңыздар достарыңызбен. Көрсін, білсін, түсінсін, өзгерсін. Келесі үшінші базалық қажеттілігі, әйелдің базалық қажеттілігі бұл өзін қауіпсіз сезіну. Өзін қауіпсіздікте сезіну. Көп әйелдер өзін қауіпсіз сезінбейді. Сезінбейді. Неге? Өйткені қорқыныш бар. Болашақтан қорқыныш. Күйеуін тастап кетеді ме деген қорқыныш. Мұндай қорқыныш барлық әйелде болады екен. Менің күйеуім тастап кетпейді ма? Менің күйеуім басқа әйелге кетіп қалмайды ма? Менің күйеуім қарап қоймайды ма? Өмірінде бір болсын, осындай қорқыныш ойынан зып етіп өтті. Өйткені бұл Құранда бар да. Құранда айтады ол нәрсені. Сондықтан әйел адам үшін, өзін физиологиялық тұрғыда, әлеуметтік тұрғыда және эмоциялық, психоэмоциялық тұрғыда өзін қауіпсіз сезіну керек. Түсініңіз бе? Қазір мен бірінші әйелдерге айтып жатырмын. Сосын ер кісілерге айтамын. Әйел адам қалай өзін қауіпсіз сезіну керек? Қалай, не істеу керек ол үшін? Жаңағыдай физиологиялық тұрғыда, эмоциялық тұрғыда және әлеуметтік тұрғыда өзін қауіпсіз сезіну үшін не істеу керек? Ең бірінші жазып алыңыздар. Ең бірінші мына денеге қарау керек әйел адам. Өзінің денесіне қарасын. Кейбір әйелдер тастап қояды сол нәрсесін. Тұрмыс құрғанға дейін қарап жүреді, боянып жүреді, гимнастика жасап жүреді, йога жасап жүреді, тыныс алу гимнастикасын жасап жүреді, фигурасына қарап жүреді, да? Ал тұрмыс құрғаннан кейін типа мақсатқа жеткеннен кейін бұның бәрін тастап қояды. Өлгенше жасау керек ол нәрсені. Құрметті әйелдер, өлгенше жасаңыздар бұны. Өлгенше мына бүкіл тәніңізге қарап жүріңіз. Крем сатып алыңыз. Керекті крем. Иә, ақша жоқ деуім мүмкін. Мүмкін, иә, ақша жоқ. Ол дегеніміз сіз өзіңізді бағаламайсыз деген сөз негізінде. Ақша жетеді. Әйел адам нені қаласа, Құдай оған береді. Мәселе ол ақша жоқтың барында емес. Мәселе әйелдің өзіне соны рұқсат бермеуінде ғой. Сондықтан өзіңізге рұқсат беріңіз.
Қарапайым таңертең ерте тұрып жүгіріп келіңіз. Жүгіре алмайсыз ба? Үйде бір 10-15 минут гимнастика жасаңыз. Йога жасаңыз. Ол керемет. Жаңадай, дене нелері бар. 10 минут арнаңыз өзіңізге, иә? Осыны тұрақты түрде жасау керек. Сонда сіз өзіңізді физиологиялық тұрғыда қауіпсіз сезіне бастайсыз. Бұл бір. Сонымен қатар әйел өзін қабылдағанда да физиологиялық тұрғыда, эмоциялық тұрғыда қауіпсіз сезіне бастайды өзін. Сондықтан да бұл жерде физиологиялық, әлеуметтік және эмоциялық тұрғыда өзін қауіпсіз сезіну үшін әйел бір нәрсені жасау керек. Ешқашан күйеуінің немесе әкесінің әйтеуір басқа адамдардың жауапкершіліктерін өз мойнына артпау керек. Болды. Сонда ғана сіз өзіңізді қауіпсіз сезінесіз. Қалай күйеуіңіздің, балаңыздың, тағы біреулердің жауапкершілігін мойныңызға арттыңыз, бітті. Сіздің бүкіл фокусыңыз болашаққа кетеді де. Олардың болашағы не болады? Ертең қалай өмір сүреді? Қалай олар өз-өздерін бағалады деген секілді қорқыныштар көбейіп кетеді. Сөйтіп өз-өзіңізді жей бастайсыз. Ондай әйел ашылмайды. Ондай әйел бақыттың дәмін сезе алмайды. Осы шақтың дәмін сезе алмайды. Былайша айтқанда өмір сүре алмайды. Өйткені ол ер адамның психологиясы, ер адамның міндетіне, жауапкершілігіне кіріп кететін дүниелер негізінде. Сондықтан бұл жерде бірінші орында сіз өзіңізді қамқорлыққа алыңыз. Қайсы бір әйел өз-өзін қамқорлыққа алмай жатып, басқа біреуді қамқорлыққа ала бастаса, біліңіз, ол әйел сол сәттен бастап деградацияға ұшырайды. Өз әйел табиғатынан ажырай бастайды. Өйткені әйелдің табиғаты өзі қамқорлыққа мұқтаж ол. Қамқорлық жасаушы ол ер адамның табиғатына кіреді. Түсіндіре алдым ба? Сондықтан, құрметті бикештер, ханымдар, ешқашан біреуге артық қамқорлық көрсете отырып, артық жауапкершілікті мойныңызға артып алмаңыздар. Бұл кезде сіз өзіңізді қауіпсіз сезіне алмайсыз. Сіз ең бірінші орында өз-өзіңізді қамқорлыққа алыңыз, иә? Әйел ретінде, ана ретінде, қыз ретінде айырмашылық жоқ. Сол сәттен бастап сіз өзіңізді қауіпсіз сезіне бастайсыз. Бір қызығы, сол сәттен бастап сізді қамқорлыққа алатын адамдар көбейеді. Күйеуіңіз кім бар? Әкеңіз, ағаларыңыз, та басқа көбейе түседі. Әйел адам қамқорлыққа мұқтаж, оның табиғаты мұқтаж. Өйткені ол қабырғадан жаратылды. Әйтпесе, енді ер адамдарға айтайын, осы жерде түсінікті болу үшін, әйеліңізді қамқорлыққа алуды үйреніңіз. Оған сыйлық жасаңыз, аяқ астынан қыдыртыңыз. Күнде емес, күнде қыдырта алмайсыз ғой бәрібір. Аптасына бір рет шай ғана балмұзда қалып беріңіз. Сөйтіп, кішкене болса да қамқорлығыңызды сездіріңіз әйеліңізге. Сонда әйеліңіз сізге ашылады. Әйелге қамқорлық энергиясы бұл әйел үшін кәдімгідей бір үлкен бір сондай бір қалай түсіндірсем болады екен сіздерге, а? Қорап тұрған гүлді алыңызшы, а? Соған су құйсаңыз ашылады ғой, тура сол секілді ғой. Әйел адам неғұрлым өзін сондай бір за каменной стеной дейді ғой орысша айтқанда, яғни бір берік мықты қабырғаның артында сезінсе, иә, мықты еркектің артында өзін сезінсе, бүкіл фокусы сыртта емес, отбасында, ішкі жан дүниесінде, отбасының атмосферасында болатын болса, онда ол әйел уақыт өткен сайын ашылады, және саған еркісіге махаббат және ақша энергиясын бере бастайды. Сенің жұмыста жолың өсет. Деңгейің өсет, абыройың өсет, жолың ашылады деген мол. Міне, жалпы алғанда осы. Қайталап өтейін, түйіндеп өтейік. Әйелдің іші бүтін болу үшін, ең бірінші ол өз-өзімен жақындықты сезіну керек. Екінші, өз-өзіне риза болу керек. Үшінші, өз-өзімен
Яғни өз-өзіне қамқорлық жасай отырып, қауіпсіздікті сезіну. Физиологиялық, эмоциялық және әлеуметтік тұрғыда өзін қауіпсіз сезіну. Енді бұл дүниелерді мен терең қып ашқан жоқпын, өйткені оған уақыт шектеулі. Ал егер бұл дүниелерді, құрметті әйелдер, әпкелер, қаншайымдар, бекештер, тереңірек зерттеп, тереңірек осы әйел психологиясын білгіңіз келсе, онда 15 тамызда басталатын 90 күндік онлайн курсыма тіркеліңіз. Айына бар жоғы 17500 теңге қатысасыз. Күнде-күнде пайдалы сабақтарды алып, және оны өз өміріңізге қолдануды үйренесіз. Практика жүзінде түйсікке енгізесіз. Түйсікке енген нәрсе ол міндетті түрде сізге пайдасын алып келеді. 15 тамыз 90 күндік онлайн курс басталады. 41 топ. 877-679-8140. 877-679-8140. Осы нөмірге WhatsApp-қа жазыңыздар. Мұны төменде көрсетіп қойдым. YouTube каналымда төменде сілтемелерді көрсетіп қоямын. Сол сілтеме арқылы тікелей тренингке, немесе 90 күндік онлайн курсқа, немесе Telegram каналыма өте аласыздар. Енді қорытындылаймыз. Ерлер үшін махаббат ол сенім болып табылады. Әйелдер үшін махаббат ол қамқорлық болып табылады. Ер мен әйелдің психологиясы екі түрлі, бірақ өмір сонысымен қызық. Алмас ақын. Мінекей достар, бүгінгі сабақ осымен тамам. Менің дәрісіме келіп қатысқандарыңыз үшін рахмет. Енді қазір мен сіздердің сұрақтарыңызға так, 30 минуттың көлемінде жауап беремін. Бірінші сұрақ. Отбасыда ұрыс керіс жиі болса, қалай алдын аламыз дейді. Жақсы сұрақ негізінде. Менде YouTube каналымда ажырасудың алдын алу деген айдарда 5 сабағым бар. 5 видео сабағым бар. Соны жақсылап бірнеше рет көріп, конспект жасап, жаттап алсаңыз, мұндай ұрыс керістер болмайды деп айта алмаймын, бірақ жиі болмайды. Әке анамен түсініспеушіліктер. Жиі болса не істеу керек? Яғни баланың позициясы ғой бұл жерде. Егер олармен жиі түсініспеушілік болудың негізгі себебі, бұл бала әлі өз өмірінің жауапкершілігін өз қолына алмаған деген сөз. Естеріңізде болсын, мысалы сіздің жасыңыз 28-де немесе 25-де, 30-дасыз, бірақ сіз әлі күнге дейін ата-анаңызбен дұрыс сөйлесе алмайсыз. Түсініспеушіліктер көп. Ол дегеніміз, сіз әлі өз өміріңіздің жауапкершілігін өз қолыңызға алмадыңыз деген сөз. Соны білдіреді. Қалай аласыз, ата-анаңыз сіздің ісіңізге араласпайды. Яғни сіз бір нәрсе бастайтын болсаңыз, әрдайым біреудің ойына, біреудің сөзіне мұқтажсыз деген сөзді. Қалай өз өміріңіз жауапкершілігін өз қолыңызға аласыз, автоматты түрде сіз біреудің ойына, сөзіне мұқтаж болмайсыз. Сол кезде ата-анаңыз өзі-ақ сізді шұқылай бермейтін болады әрбір ісіңізге, сөзіңізге. Күйеуім өте тәкаппар, мені бөтен адамдай көреді, сөйлеспейді, менімен суық қарым қатынаста. Бұл жерде мен сізге ең бірінші 90 күндік онлайн курсын өтіңіз деп кеңес беремін. Өйткені сіз өзіңізді әйел ретінде сезіне алмасаңыз, әйел ретінде өзіңізге риза бола алмасаңыз, жаңағыдай үш базалық қажеттілік дедік қой, әйелдің бойына қажетті, сол қажеттіліктерді қанағаттандырмайынша сіздің күйеуіңіз сізді қанағаттандыра алмайды. Келесі сұрақ, мен жұмыс жасаймын, бар расход шешем. Енді жұмысты жабам дегенде ұрыс үйде дейді. Так, мен жұмыс жасаймын, бар расход шешем дейді. Яғни сіз жұмыс жасайсыз, бүкіл расходты сіз жабасыз үйдегі, дұрыс па? Енді жұмысты жабам, яғни бұл кәсіп болып тұр ғой сізде. Ұрыс дейді. Иә, өйткені
сіздің үйіңіз, үйдегі адамдар үйреніп қалды ғой. Үйреніп қалды. Оларға кәдімгідей стресс, оларға кәдімгідей соққы, қалай өмір сүреміз дегендей. Сіз өйткені олардың бүкіл жауапкершіліктерін мойныңызға артып алдыңыз. Енді бұл жерде не істеуге болады? Не үшін жұмысты жаппақшыз? Одан кейін жұмысты жаппай, оны біреуге тапсырыңыз. Сосын бір 5-6 адаммен ақылдасыңыз. Осындай кәсібі бар, осындай деңгейде, осындай табыс табатын адамдармен ақылдасып шығыңыз, не істеуге болады деп. Сәлеметсіз, мен отбасыдағы тыныштықты сақтай алмай жүрген мен ба, күйеуім ба, түсінбеймін дейді. Екеуіңіз де ғой негізінде. Бұл жерде қараңыз, мынандай ғой міне. Мына дыбыстың шығуына екі алақанда не жасап жатыр? Жұмыс жасап жатыр. Сондықтан мынандай дыбыстан гөрі мынандай дыбыс шығару үшін біреу өзгеру керек та. Бұл жерде енді сіз өзгеруіңіз керек болып тұр. Сіз қалай өзгересіз? Күйеуіңіз де автоматты түрде өзгереді. 90 күндік онлайн курста күтемін. Ура дейді. Рахмет. Тікелей эфир болады деп қуанып кеткенсіз ғой деймін. Келесі сұрақ. Інім тіл алмайды, ештеңеге көнбейді, мені сыйламайды. Не істесем болады дейді. Ініңіз тіл алу үшін сіз алдымен өзіңіздің әкеңізбен қарым-қатынасты түзеп алыңыз. Әкеңізбен қарым-қатынасты, немесе күйеуіңізбен қарым-қатынасты түзеп алыңыз. Осы күйеуің біреу болып тұр ғой сізде. Қалай түзеледі? Автомат түрде ініңіз сізді тіл алатын болады. Келесі сұрақ, әкесі жоқ ұлыма нағыз ер азамат болуға қалай тәрбие берсем болады? Қазақша әріп жоқ дейді. Жақсы. Біріншіден әйел адам ер адамды ер энергиясын беріп тәрбиелей алмайды. Әйел адам тек қана ана ретінде оған мейірім махаббат бере алады. Мейірім махаббатын төге алады. Бірақ ер энергиясын ер ретінде тәрбиелей алмайды. Сондықтан сіз бұл жерге көмекші алуыңыз керек. Тұрмыс құрыңыз. Көп әйелдердің қателігі, күйеуі қайтыс болса немесе ажырасса, екінші рет тұрмыс құрмайды. Не үшін? Осы балаларым үшін деп. Ол дұрыс емес. Дұрыс емес. Өте қате пікір. Сабақ алу керек та, сөйтіп алға қарай жылжи беру керек. Жарай ма? Сондықтан тұрмыс құрыңыз, кеш емес. 60-қа келсеңіз кеш емес. Және екінші жолы бар, мектептен, университеттен, немесе сол өзіңіздің тұратын жерлерден ұстаз табу, ер адам ұстаз табу. Мешіттен болса мешіттен, мектеп болса мектептен, ер адам ұстаз табыңыз. Аптасына бір рет болсын, екі рет болсын, барса да соның өз жеткілікті. Тек ол кісіге айтып қоясыз, мына ұлдың әкесі жоқ еді, сондықтан өзіңіздің бір ер азамат ретінде бір-екі кеңестеріңізді беріп қойсаңыз, деп қойсаңыз, болды ғой. Қайырлы күн, Самалдың ханым. Күйеуім қызғаншақ, келесі сұрақ бұл. Күйеуім қызғаншақ, қалай қойдырам дейді. Біріншіден сіз оны қойдыра алмайсыз. Өйткені ол мүлдем басқа әлем, басқа адам. Бұл жерде екі себеп болуы мүмкін. Ең бірінші себебі ана мен бала қарым-қатынасы сіздердің араларыңызда. Сіздердің араларыңызда ана мен бала қарым-қатынасы болса, бала басқа өзінің анасын басқа балалардан қызғанады деген сөз. Түсініңіз ба? Қараңыз, жай ғана қарапайым нәрсе, кішкентай баланы алсаңызшы. Мысалы, мен кішкентай балам, 3 жасар балам, өзінің анасын басқа балалардан кәдімгідей қызғанады. Жаңа айтып отыр. Қонаққа барған, сол үйдің келіні, екеуінің киімдері бірдей болып шыққан ғой. Бастарында орамал. Сөйтіп, жай кішкентай ұлым өзінің анасына емес, жаңа сол үйдің келінін барып құшақтап алған ғой. О, мені жақсы көріп жатыр деп, жаңағыдай оны құшақтап атса, басқа дауыс қой. Басқа дауыс. Сөйтіп, жаңа кішкентай ұлым жоғары қарағанда ойлап қалған менің анам деп. Сөйтіп, менің анам деп ойлаған қасында оның баласы тұр. Ана баланы итеріп атыр, менің анама жақындама деп.
итер жатыр. Сөйтіп, дауысын ескеннен кейін қараса, өзінің анасы емес, басқа біреу шыққан ғой. Сөйтіп, үндемей-үндемей жебен артқа кетіп, өзінің анасына барған. Сол секілді, бірінші нәрсе осындай болуы мүмкін. Сіз өзіңізді күйеуіңізге әйел ретінде емес, ана ретінде қарасаңыз, өте қызғаншақ болады. Немесе оның артық отбасының, күйеуіңіздің, балалардың жауапкершіліктерін мойныңызға артып алсаңыз. Сондай кездері болады. Артық қамқорлық көрсетсеңіз. Сондай. Екінші себебі, бұл жерде сіз өзіңізді әйел ретінде сезінбеуіңіз. Әйел ретінде сезіне алмасаңыз, күйеуіңіз өте қызғаншақ болады. Осы екеуінің біреуі болады, әдетте себептер осы. Тексеріп көріңіз. Екеуінің біреуі болса, дереу марафонға қатысып шешіңіз. Немесе жеке қабылдауға келіңіз. Жеке қабылдау енді біреулер үшін қымбат деуі мүмкін, бірақ мен үшін өте арзан баға ол. Көресіздер ғой, қайсысы ыңғайлы, соған қатысыңыз. Так. Жақсы. Сұрақтарына жатты қойылып жатыр. Қайырлы күн. Қамқорлық көрсетпеу керек па дейді. Кімге? Күйеуіңізге ма? Жоқ, күйеуіңізге керек емес қамқорлық көрсетпеу. Ол бала емес қой. Саламатсыз ба? Фокус тренингіне жеңілдікпен қалай тіркелуге болатынын түсінбей жүрмін дейді. Фокус тренингі 25 тамызда болады. 22-сіне дейін жеңілдік. Тіркелсеңіз болады. Төменде нөмір тұр, соларға хабарласыңыз, немесе сілтеме арқылы өтсеңіз болады. YouTube-қа салған кезде. Айтып өттім, Алматыда келесі тренинг 25 тамызда болады. Күйеуі мен анасы мен бәрін ақылдасады, қонақ шақырғанда да маған тек осы күнге қонақ шақырып жатырық деп айтады дейді. Енді күйеуіңіз мамасының баласы шығар онда. Мамасының баласы болса, мамасының айтқанымен жүреді, мамасының я дегені я, ақ дегені ақ, қара дегені қара болады. Ол жақсы емес, жаман да емес. Ол жай ғана сондай отбасы өмір сүру моделі. Бұл жерде сұрақты былай қою керек. Мен өзіме не үшін осындай ер азаматты тартып отырмын? Ол дегеніміз бұндай нәрсе сізде де бар. Сізде ертең балаңыз болады, бар да шығар, ертең үйленеді, сізді дәл солай басқарып отырасыз деген сөз. Бұдан сабақ алу керек та болды, алар жүйер керек. Қандай сабақ алдыңыз? Тосаң онлайн курста 100%-ға өзгеремін ба дейді. 180%-ға өзгереді адам ол жерде. Тек қана 100 емес. Жолдасым ақшаны жақсы табады, бірақ әйтеуір бірдеңе шығады, жетпей қиналып кеттік, не істеу керек дейді. Бүгін тақырып бізде отбасы жайлы, достар, ақша емес. Мен өзгерсем, күйеуім өзіме келеді ме? Екеуіміз екі жақтамыз дейді. Менің күйеуім маған келсін, мен сол үшін өзгеремін десеңіз, келмейді. Сіз өзгеруіңіз керек өзіңіз үшін. Ішкі бақытты орнату үшін, ішкі гармонияны орнату үшін. Ешқашан біреу үшін өзгермеңіздер, құрметті әйелдер, бекешер, ханшайымдар. Көңілдеріңіз қалады соңында. 99% әйелдердің көңілі қалады ол кезде. Өйткені сіздің ниетіңіз дұрыс болмай тұр. Сіз біреу үшін өзгеріп жатсыз. Өзіңізді соңғы орынға қойып, біреу үшін өзгеріп жатсыз. Ол мынау секілді ғой. Мен сіздің тамағыңызды жесем, сіз тойып ұйықтайсыз ба? Әлде мен тойып ұйықтаймын ба? Сондықтан біреу үшін өзгеруді доғарыңыз. Өзіңіз үшін өзгеріңіз. Өзіңізге сұрақ қойыңыз. Не үшін мен өзгеремін? Не үшін маған бұл адам керек? Не үшін мен бақытты болғым келеді? Не үшін мен бақытты әйел, бақытты ана, бақытты қыз болғым келеді? Сонда жаймен болады. Жігіт кезінде өзі іздейтін, қазір мен жақсы көремін, ал ол алыстады. Бұл неден комплекс қатты ұстаймын дейді.
сіз оны жақсы көресіз, ол керісінше алыстап баратыр, иә. Бұл дегеніміз сіз оған байландыңыз деген сөз. Егер сіз күйіңізге немесе балаңызға тағы біреуге байлансаңыз, автомат түрде ол адам сізден қашады. Қаша бастайды. Алдарына қарамай қашады. Сол себепті ер болыңыз, әйел болыңыз, ешқашан өзіңіздің жұбыңызға байланбаңыз. Байлану керек тек қана бір Аллаға. Егер сіз өлетін нәрсеге, жоқ болатын нәрсеге байлансаңыз, адам болсын, немесе көлік болсын, дүние болсын, біліңіз, сіз сол үшін өмір сүре бастайсыз. Ал сізге өмірді, сіздің өміріңізді сізге берді ғой. Сізге берді. Сондықтан сіз өзіңіз үшін өмір сүруіңіз керек та. Өзіңіз үшін өмір сүруіңіз керек. Өзім үшін өмір сүру деген сөз бұл эгоизм емес. Ол қатер эгоизм деген сөз, сендер мен үшін өмір сүресіңдер деген сөз. Эгоизм ол бөлек. Өзім үшін өмір сүрем деген сөз, яғни Құдай маған қандай талант берді, қандай қабілет берді. Мысалы, менің талантым мен қабілетім бұл ұстаздық жол. Мен диханшы бола алмаймын. Хотя біздің ауылда диханшылар 3 миллиондап, 4 миллиондап табады, капуста өткізіп. Бірақ менің жолым ұстаздық жол. Сол секілді әр адамның өзінің жолы бар. Сол жолды анықтап, тауып, иә? Сол жолды берік ұстап бағатын болса, иә? Міне, сол өз үшін өмір сүру деген сөз. Сонда ғана ол адам өзіне де, отбасына да, қоршаған әлемге де пайдасын тигізеді деген сөз. Міне, достар. Сол себепті мына жерде айтатыным, сіз әйел ретінде өзіңіз үшін не істедіңіз осы күнге дейін? Кім үшін өмір сүріп жатсыз? Ол сұрақтың жауабы анықтап береді өзі, анализ жасап береді негізі. Тосын марафонға күтемін, келіңіз, қатысыңыз, біраз өзгерістер болады сізде. Алдында айттым ғой, мен сіздерге сториске салдым ғой. Тосын марафонға қатыспас бұрын былай ойлаған екен. Екі баламды сүндеттейміз, екеуі келісіп алған. Сүндеттейміз, сөйтіп ажырасамыз деген ғой. Кәдімгі қол ұстасып, келісім шарт жасап дегендей. Бірақ кейін қалай болса енді тағдыр ма әлде түйсігі ма осы 90 марафон алып келеді. Бір айдың ішінде жаңағы әйел келген қатысуға дейінгі мен қазіргі арасындағы қатысушы екеуі екі түрлі адам. Екеуі күйеуінің арасында байланыс орнап, ажыраспақ түгілі екеуін жаңағыдай кәдімгідей міне бір сондай бір адам ретінде өмір сүріп жатырмыз дейді қазір. Күйеуі мен алақанға салып жүреді дейді. Неге? Өйткені ол өзіне деген қарым қатынасты өзгертті. Сосын омыртқасында грыжасы бар екен. Оның түпкі себебін анықтап трансформациялады еще. Көрдіңіз ба? Сондықтан 90 күн онлайн курсқа қатысыңыз. Мен ол жерде 11 жылдық тәжірибенің қаймағын салып қойдым. Сіз 11, менің мысалы қазір бақытты, бай, абыройлы болуыма, осы деңгейіме жетуіме 11 жыл қажырлы еңбекпен өзіндік тәртіп керек болды, достар. Қаласаңыз сол 11 жыл жүріңіз тағы. Қаласаңыз 3 ай жүріңіз өз қолыңызда. Ақша жайлы келесі тақырыпта, достар. Екінші дистанция қай топта басылады жақында деді. Оны Камшат ханымнан сұраңыз. Менің болашағымды күйеуімнің үйінде, бірақ ажыраспағанымыз той күнде ме, ол басқа мен жүр, мен есім алады. Сұраңыз түсінсіз деу кішкене. Жеке қабылдау қанша? Жеке қабылдаудың бағасын, шартын мен дайректке жазыңыз, сізге жіберем. Сізге алам нұр жаусын дейді. Әмин, Айнұр ханым. Араққа құмар, қалай көмектесемін дейді. Менде болды, ондай кісілер. Араққа құмар да болды, ойын құмар да болды. Олардың түпкі себебін анықтап трансформациялағаннан кейін қойып кетті, олардың барлығын қойып кетті. Сондықтан сіз ең бірінші өзіңізді өзгертіңіз, өйткені сіз өз өміріңізге сондай адамды тартып отырсыз ғой. Қалай өзіңіз өзгересіз, ол адам өзгереді.
түсіңіз ба? И о адам өз сізге айтса, мен өзгерген келеді, мен арақ тастағым келеді деп шын ниетімен білдірсе, онда жеке қабылдауға келсін. Немесе 90 мың онлайн курсқа қатыссын. Сол жақта шешуге болады. Бізде қанша уақыт қалды? Бізде достар, уақытымыз кішкене қалды. Тағы да бір-екі сұрақты жауап берейін, сонымен тәмамдайық, иә? Ұстазым, мен ұстазым дейді, рахмет, рахмет. Ұстаз деп қабылдағаныңызға рахмет, қысқаша нақты түсіндіресіз, Алла разы болсын. Әмин, қайырлы күн, Ақтау қаласынан келесі алдағы уақытта. Барамыз Ақтауға, Құдай қаласа. Инстаграмға тіркеліп қойыңыз, біз айтамыз. Іші түтін адамды қалай танып білуге болады дейді. Іші түтін адамды танып білу өте қиын, егер сізде ондай тәжірибе болмаса. Менде ол табиғатында бар нәрсе. Бірақ мен айтпаймын ол адамға, неге? Кен ол адам бәрі қабылдауы қиын, қабылдамайды. Мен кішкентай кезімде сондай өзі түйсікпен жұмыс жасау мықты болған екен. Мен соны кейін түсініп отырмын ғой. Адам, кейбір адамдарда бар ол нәрсе. Біліп отырады, сезіп отырады. Мына қандай адам ертең кім болатынын сезіп отырады. Сондықтан ол нәрсені білудің қажеті жоқ. Бұл жерде мынадай сұрақты қой көр көзіңізге. Мына адам маған не үйретіп жатыр деп. Осы адам маған не үйретіп жатыр? Және бұл адамды мен өз өміріме не үшін тартып отырмын? Өйткені іші түтін адам сіздің өміріңізде кездессе, біліңіз сіздің де ішіңіз түтін деген сөз. Түсіндіңіз ба? Күйеуіме көп көрсетемін қамқорлық, ал ол басқа сияқты еркелеп кетеді дейді. Бала сияқты еркелеп кетеді. Иә, сіз анасыз, ол күйеу, ол бала сізге. Қызғаншақтықты жақсы көргеннен немесе бе сонда дейді. Өтірік оның бәрі. Қызғаншақтықтың екі түрі болады. Менің YouTube каналымда осы қызғаншаққа арналған бір сабағым бар. Соны ежей-тегжей қарап шығыңыз, сол жерде мен әдемілеп тұрып түсіндірем. Махаббатты өлтіретін қызғаншақтық бар. Махаббатты гүлдендіретін қызғаншақтың түрі бар. Екі түрлі нәрсе. Көп адамдар махаббатты өлтіретін қызғаншақты қолданады да, махаббатты өлтіріп алады. Одан аулақ болған дұрыс. Саламатсыз ба, қамқорлық жасау деген қалай сонда? Қамқорлық жасау деген сөз ана адам үшін өмір сүру, бала үшін өмір сүру, бала үшін ойлау, тағы басқа. Күйеуім үйге келгенде қабағы түйіліп жұлқынып келеді, бұған не дейсіз дейді? Шерсі демеймін, өз біледі, күліп келеді ма, жылап келеді ма, не аласыз, ол сіздің жұмысыңыз емес қой. Сіз өз өзіңізбен жайқалып жүре беріңіз. Аха, әхе, музыканы қосып қойып, тағы билеп. Айттым ба, күйеуіңізге байланбаңыздар. Күйеуіңіз жылайды ма, айғайлайды ма, ішеді ма, тышады ма, ол сіздің көңіл күйіңізге байланыңыз әсер етпеуі керек. Әсер етпеуі керек. Сіз жайқалып жүре беріңіз. Күндердің бір күндерінде күйеуіңіз ойланады, менің әйелім бақытты. Мен қалайша бақытты емеспін, давайте қой алмас өзгер, мына әйелге инвестиция жасау керек, давай ақша сал, деп сізге ақша сала бастайды қайта. Сонда сіз күйеуіңізге дәлелдеуіңіз керек. Әгер күйеуіңізге байлансаңыз, онда 90 мың марафон қатысыңыз. Мен былтыр күйеуіммен ажырастым, өкініп жүрмін, не істесем болады дейді. Сабақ алыңыз, сабақ алмағансыз. Сабақ алмағаннан кейін өмір бойы өкіне өте, сол өкінгеніңіз еще тағы балаға өтіп кетуі мүмкін. Және бір қызығы, ертең тұрмыс құратын болсаңыз, тағы да сонда екі есе ер адам кездеседі. Сол себепті сабақ алыңыз. Қандай сабақ үйретті бұл ситуация сізге? Сабақ алыңыз да, қабылдаңыз да, сөйтіп күйеуіңізді жіберіңіз сабақ үйреткен үшін. Алдыңыздан жақсы сүйінші шығады. Немесе марафонға қатысыңыз, 90 онлайн курсты сұрыста үйренесіз, Құдай қаласа. Сіздің марафоныңызға қатысқым келіп жүр, бұйырса қатысамын. Дұрыс, дұрыс, Гауһар ханым, қатысыңыз, күтемін. 15-ші тамызда күтемін. Төмендегі нөмірге хабарласыңыздар, бар жоғы 17500 теңге. Алмас мырза, сәлеметсіз бе? 40-ші топ, Гүлнарамын дейді, супер, Алматыдамын, сізге ризамын дейді. Мен де сізге ризамын, Гүлнар ханым. Марафон қалай өтіп жатыр? Сіздерде енді 2-ші апта кеп жатыр ба? 9-ші күні қателеспесем. Күйеуімен ажырасудың қажеті шамалы дейді.
не алса ажырасып, ажырасқанмен не пайда? Бәрібір сондай ер адам тартады, келеді өз өміріңізге. Ажырасып құтылам деп ойламаңыз. Өйткені мынандай сұрақты қою керек. Мен бұл адамды ер болыңыз, әйел болыңыз маңызды емес. Мен мына адамды өз өміріме не үшін тарттым? Алла Тағала мына адам арқылы маған не үйретіп жатыр? Не үйретіп жатыр? Соны анықтау керек та сізге. Қалай анықтайсыз, соны жауап табасыз. Болды, Алла Тағала күйеуіңіз арқылы, әйеліңіз арқылы ол сынақты жібермейді. Сүйіншісін береді. Араларыңызда қарым-қатынас нығаят, күшейеді. Түсінді ма? Офлайн тренинг енді қашан болады? 25 тамызда болады, Құдай қаласа. Шымкент қаласына барамыз иншалла. Жалпы келін енесіне өзінің ұнамайтынын немесе өз ойын айтса көк беттікке жата ма, айта беруге болатын шығар. Айту керек, айтылу керек, бірақ ашумен, ызамен, кек ренішпен емес. Жәймен, жәймен. Бөлек отырып айту керек. Маңызды ол нәрсе, айтылу керек. Айтпай жүріп, іштей ашуланып, ренжіп жүргеннен гөрі, иә? Апа, мен сізге ренжулімін. Кешірім сұрайын, бірақ мен сізге ренжулімін. Сіз кеше маған осылай дедіңіз. Мен соған ренжіп қалдым деп сіз айтыңыз, айтуыңыз керек. Зато сіз ренжімейтін боласыз осы сәттен бастап. Реніш бұл сол адамға өлім тілеу деген сөз. Ерте ме кеш пе ол өзіңізге айналып келеді, ауру болып немесе тағы басқа нәрсе болып. Сондықтан да алдын алу үшін ашуланып тұрсыз ба? Айтыңыз. Кешірім сұрайын, мен сізге ашулымын. А, не үшін дейді? Өйткені сіз мынадай дүние. Айту керек, айтылу керек. Ол эмоцияны білдіру деген сөз. Сіз оны ренжітпейсіз. Бірінші кешірім сұраймын деп айтып аласыз. Кешірім сұраймын. Мен сізге ашуланып тұрмын. Кешірім сұраймын, мен сізге ренжілімін. Кешірім сұраймын, сенің мына ісіңе мен қанағаттанбай отырмын. Тағы басқа. Өйткені түйсік деңгейінде сіз оған ренжіген кезде, түйсік деңгейінде ол сезіп отырады. Мына келін маған өлім тілеп жүр. Әй, балам, мына келінді құрт, көзін құрт деп, ол да түйсік деңгейінде ұшаша бастайды жан жаққа. Бір-біріңізді сөйтіп ұшашасыздар. Сол керек па? Одан қайта басынан бастап қаптың басын ашып. Білмейсіз ба, жасай алмайсыз ба, үйреніңіз. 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 Кеудің қамқорлығын сезіну керемет сезім дейді. Дұрыс. Айттың ғой, әйелдің ол базалық қажеттілігі деп. Күйеуімді жақсы көремін, өте қуаныштымын, жақсы көре беріңдер қарай. Балам ашуланшақ, ештеңе ұнамайды, не істеуге болады дейді. Ашуланса ашулана берсін, не аласыз оны? Ұнамасы, ұнайды ма, ұнамайды ма, не аласыз? Қызық адамдар. Менің жолдасым жұмыс істемейді, жеке бизнесіміз бар, оны бәрін маған жүктеп қойған дейді. Маған көмектесші десем, сосын деп айтады дейді. Тапсырыңыз енді. Тапсырыңыз, тапсыру деріңдік. Бірден бәрін тапсырмаңыз бірақ. Әсте бірінші жүректен тапсыру керек. Жүректен тапсыру үйреніңіз. Ой, сана, түйсік деңгейінде тапсыру үйреніңіз. Сосын күйеуіңіз жәймен бір білегін, екінші білегін сыбанып алып, жұмысқа кірісе бастайды. Өте көп әйелдерде, бізде 90-лық онлайн курстан өткен әйелдерде, күйеулері, жұмыс істемей келген күйеулері жұмысқа кіріп, аз айлық тауып жүрген күйеулері екі есе, үш есе айлыққа өтіп, әйеліне кәдімгідей сыйлық әкеп атқан өзгерістер бар, достар. Денсаулыққа қатысты тікелей эфир өткізе аласыз ба? Денсаулыққа қатысты мына бас аурудан аяқ ауруға дейін бүкіл аурулардың барлығын мен YouTube каналымда түсіріп қойғанмын. Қарап шығыңыз. Уақыт келе арадағы жақындық жас кезегіде емес, ол қалыпты жағдай ма деді. Көп отбасыларда бұл қалыпты жағдай болып кеткен. Негізінде бұл қалыпты жағдай емес. Керісінше, ерлі-зайыпты уақыт өткен сайын арасы жақындап, қызып, шоқ болу керек қой. Шоққа айналу керек. А сіздерде керісінше алыстап атсыздар, мұздап бар жатыр. Ол дабыл қағатын уақыт деген сөз. Мен айттым ғой жаңа, ортақ бір хобби болсын араларыңызда. Ортақ бір нәрсені талқылаңыздар. Түсіндіңіз бе? Бұл жақындатады. Ортақ бір миссия болсын араларыңызда.
ортақ мақсаттарыңыз болсын. Ерлі зайыптылардың мақсаттары екі бөлек болғандықтан екеуі уақыт өткен сайын алыстай береді. Оны мен ажырасудың алдын алу деген айдарда 5 видеоның ішінде айтып өткенмін. Соны қарап шығыңыз. Барлықтарыңызға рахмет, Алланың нұры жаусын, Алла берекесін берсін. Бұл сабағымды барлық достарыңызға тарата жүріңіздер, көрсін, білсін, үйренсін. YouTube каналыма саламын, онда таратыңыздар, астына жақсы-жақсы комментарий мен тілектеріңізді жазыңыздар, сіздерге алғысым шексіз болады. Міндетті түрде осыны скриншот қып жасап, сторизге бөлісіңіздер, мені белгілеп, ол үшін де алғысым шексіз болады. Менің соңғы постыма достарыңызды белгілеңіздер, оған да алғысым шексіз болады. Және де алдағы 15 тамызда басталатын 90 күндік онлайн курсыма келіңіздер, қатысыңыздар, күтемін, оған да алғысым шексіз болады. Және осы сабақты мен аудио нұсқасын Telegram каналыма салып қоямын. Сол Telegram каналымнан аудио нұсқасын жүктеп алыңыздар. Осыған дейінгі сабақтарды да салып қойдым. Соларды жүктеп алып таңдап жүріңіздер. Оны да таратсаңыздар болады. Ол да тегін. Көрсін, білсін, үйренсін. Сана өзгерсе, түйсік өзгерсе, адамның өмірі өзгереді. Ол заңдылық, достар. Ал сіздің өміріңіз өзгерсе, онда сіздің отбасыңыз өзгереді. Ал сіздің отбасыңыз өзгерсе, онда біздің қазақ халқы өзгереді. Қазақ халқы өзгерсе, бүкіл әлем өзгереді, достар. Сіздер болған Алмас Ақын, ұстаз, психолог, қаржыгер, экономист, әлемнің ұлы, бақытты, бай, қуатты ұстазы боламын деген арманы бар, ниеті бар, жай ғана жетісайдан шыққан қарапайым жігіті, қазақтың жігіті. Сау болыңыздар. Келесі кездескенше, келесі енді бата берген ба? Келесі айттарда кездескенше төрт көзіміз түгел болсын, айт құтты болсын, шалған құрбандықтарыңыз қабыл болсын иншалла. Telegram каналымды жазып алыңыздар, Telegram-ға кіресіздер, поисты басасыздар, жан әлеміне саяхат. Өткен түйсігім айтып отыр, осыны айтып өт деп отыр. Араларыңызға осы сұрақты қойып отыр ғой деймін. Жан әлеміне саяхат. Жан әлеміне саяхат деп қазақша жазсаңыз, менің Telegram каналым шығады. Қазір 3000-нан асты, Құдайға шүкір. Сіз де соның бір бөлігі қатысушы болыңыз. Ол жерде менде 5 па 6 ма медитация бар. Көшіріп алыңыз, жатар алдында жасаңыздар. Жақсы, балықтарыңызды жақсы көремін. Балықтарыңызды құшақтадым. Келесі кездескенше сау саламатта, амандықта, өмірлік күш-қуатыңыз көп болып кездескенше сау болыңыздар.